Баршаңыздар, менің атым Бақытжан Әйгерім Маратқызы, және де бүгін мен сіздерге Инстаграмның сіз білмеген фишкаларын айтатын боламын. Ең алдымен сіз астындағы подписаться деген қызыл кнопканы басып, қоңыраушаны басып кетіңіз. Сонда сіз менің ешқандай қызықты видеоларымды өткізіп алмайсыз, және де ең бірінші болып қарайсыз. Егер сіз соны істеген болсаңыз, онда кеттік. Бір фото немесе видеодағы описанияны қалаған кезде өзгерту. Фотоңызда қалаған кезде описанияны өзгерту. Егер сіз бір фотоны салып, описание жазуды ұмытып кетсеңіз, немесе хэштег жазғыңыз келсе, онда уайымдамаңыз. Және де удалить етпеңіз. Ең алдымен біз аккаунтымызға кіреміз. Содан кейін описание жазу керек, фотоға кіреміз, немесе видеоға. Және де үш точкадан басамыз. Редактировать. Және не жазу керек, соны жазамыз. Хэштег, описание, адамдарды белгілеуге болады. Альтернативный текст жазуға болады. Қай жерде тұрдыңыз, соны жазуға болады. Партнеріңізді белгілеуіңізге болады. Көп нәрсе істеуге болады. Содан кейін мынау галочканы басамыз. Мінекей сіздің описаниеңіз өзгереді. Және де сіз қалаған кезіңізде описанияны өзгерте аласыз. 2. Историядағы тексті қалай түрлі түсті қылуға болады? 2. Қалай историядағы тексті разноцветті, яғни түрлі түсті қылуға болады? Ең алдымен біз мына жердегі ваша история дегенге басамыз. Және де любой бір селфи жасаймыз. Содан кейін мына жерде текстке басамыз. Сосын керек сөзді жазамыз. Мен Әйгерім деп жазамын. Содан кейін мен қалай істеймін, соны қайталайсыздар. Және сіздің сөйлеміңіз, сөзіңіз осындай разноцветный болады. Сіз басқа да сондай нелерді қолдана аласыз. Тағы да сіздерге көрсетіп жіберейін. Мінекей осындай түрлі қылып, сіз историяңызға түрлі түсті текст жаза аласыз, және де мынау историяны саласыз. 3. Басқалардың посттарын немесе историяларын скрыть ету. Сіз бір адамға жазылсаңыз, бірақ оның посттары өте күшті, тек қана историяларды өте көп, бірақ қызық емес алса, онда сіз былай істейсіз. Сол адамның историясын басып тұрасыз. Содан кейін скрыть дегенді басасыз. Және де мында оның историясын скрыть етуге болады, және де публикациялар мен историясын. Қайсысын таңдайсыз, соны басасыз. Және де сіз оның историяларын скрыть ете аласыз. 4. Қалай историяны сары түсті қылуға болады? Инстаграмдағы историямызды сары түсті қыламыз. Ваша история дегенді басамыз ең алдымен. Содан кейін жай ғана қандай история салғыңыз келеді, сөйтіп фотоға түсесіз. Содан кейін стикер бөлімінде мынандай стикер таңдап, любой бір жерге қоясыз. Егер ол стикерді басқалар көрмеген қаласаңыз, онда жай ғана мұнда стикерлерден басқа бір стикермен оның бетін жауып қоясыз. Мен осындай қызыл түсті жүрекшемен жапқым келеді. Және де получательдерге басып, поделицаны басып, историямызға саламыз. Және де біздің историямыз осындай сары түсті болады. 5. Қалай историяға анимациялық текст жазуға болады?
Қазір біз анимированный текст жазамыз. Ол үшін камераны басамыз қазір. Және де жай ғана фотоға түсе саламыз. Ол фото бізге себебі маңызды емес. Мінекей жай ғана түсе салдым. Содан кейін мынау стикер бөлімінде радуга деп іздейміз. Содан кейін мұнда жылтырайтын радугалардың біреуін таңдап, мынау барлық неге осы деп қоямыз. Содан кейін осы фотоны сохранить етеміз. Обработка жасалып жатыр. Міне. Және де мұнда сбросить басып шығамыз. Содан кейін мына жердегі фотоны таңдаймыз. Жаңағы видеоны. Содан кейін мынаған басамыз. Содан кейін қара түс таңдап, экранды көп басып тұрамыз. Сонда бізде бүкіл экран осындай қара болады. Сосын өшіргішті алып, пластикті, яғни любой размерді таңдаймыз. Например, мен мынандай размермен жазғым келеді. Содан кейін әдемі бір сөзі жазамыз. Мен мысалы Әйгерім деп жазамын. Және де бізде осындай анимированный текст болады. Содан кейін оны историяға салуға болады. Алты, қалай историядағы фонды көрсетпей қоюға болады? Сіз историяға бір фотоңызды салғыңыз келеді, бірақ одағы фондар, артқы фондар әдемі емес болып тұрса, онда сіз былай істейсіз. Сол фотоны таңдайсыз. Например, мен жаңағы мынау фотоны таңдаймын. Содан кейін мынаны таңдап, қара түспен барлығын бояп шығамыз. Яғни басып тұрамыз. Сосын өшіргішті аламыз. Содан кейін өзіміз тұрған бейнені осылай өшіріп шығамыз. Және де осылай әдемі болып шығады. Біз тіпті мына жерден осылай жүректі салып, осылай істей аламыз. Содан кейін историяға салуға болады. 7. Қалай историяны әдемі қылуға болады? Историяны әдемі қылу үшін бізге Pinterest деген приложение керек. Play Marketке кіреміз, немесе App Store. Pinterest'ті жазып аламыз. Открыть дегенді басамыз. Бізде Pinterest загружаться етіп жатыр. Және де Pinterest'ten аккаунт ашамыз. Мінекей мен аккаунт аштым. Және де поисктан біз GIF Instagram деп іздейміз. Және де бізді загрузация етіп жатыр. Мінекей мұнда көптеген гифтар, стикерлар немесе шығады. Біз солардың, например, біреуіне басамыз, содан кейін астындағылардан, похожылардан қараймыз.
өзімізге керегін және таңдап аламыз. Маған мынау ұнады. Қазір Инстаграмға кіреміз. Неге мен өзіме фото таңдап қойдым. Және мұнда стикер бөлімінде мынау найтиді басамыз. Және де жаңағының атын іздейміз. Жаңа қалай жазылып тұрды, солай жазып іздейміз. Мінекей. Тайп. Және де мұнда көптеген мынандай нелер бар. Мынандай көптеген күшті әдемі гифтар бар. Мен қазір бұл гифтардың біреуін таңдаймын. Неге маған мынау көбінесе ұнады. Және де оны мына жерге қойып қоямыз. Сосын сондай гифтің тағы біреуін аламыз. Содан кейін мынау жеріне қоямыз. Және де осындай әдемі болып тұрады. Тағы да біз мұнда көптеген әдемі нәрселер салып, историямызға салуымызға болады. Мінекей бұлай экранды көп басып тұрып, осындай әдемі фон істеуге болады. Және де осындай бізде әдемі күшті история шығады. Көптеген қызықты күшті нәрселерді сол жаңағы неден ойлап қарап, көптеген күшті әдемі гифтармен әдемі история салуға болады. Бірақ мен осылай салдым. Және бұл маған ұнайды. Және получателіға басып, поделиться және готово деп басып, өзіміздің историямызға саламыз. Мінекей достар, сонымен менің видеом өкінішке орай аяқталады. Сіз егер комментарий ашық болса, комментарийға қандай пайдалы видео түсіруге болады, сіз нені білгіңіз келеді, соны жазыңыз. Егер комментарий жабық болатын болса, онда менің инстаграмыма жазыңыз. Инстаграмның сілтемесін міндетті түрде описанияға қалдырып кетем. Егер көмектескен болсам, міндетті түрде лайк басып кетіңіздер. Және барлығына пока!